Сыновья близких к Дариге и Кулебаеву олигархов Бахариддина Аблазимова и Динмухамеда Идрисова устроили настоящее побоище в одном из клубов Алматы. Всю эту жуть, происходившую 28 декабря 2022 года в караоке-клубе «Литл Бразил», вы сможете посмотреть на телеграм-канале «Басе». Солты в лес болган куна 27 декабря куна. Аблазинов телен кисынын, Идрисов телен кисынын балалары болады. Олар бізге айхайлап, угрожать етіп, осы заведенен біз жабамыз, сендерді жер бетінде жүргізбейміз деп бізге. Айтуы бойынша Аблазинов и Идрисовтың балаларымыз еді. Обращение, которое вы скоро увидите, записали администратор и диджей караоке-клуба «Литл Бразил». На Айнуры Саджана сейчас оказывается большое давление со стороны силовиков. Кроме того, чтобы замять скандал, им даже предлагали деньги. Как видите, ни угрозы, ни попытка подкупа не удались. Айнуры Саджан открыто выступили против детей олигархов. Кто такие Аблазимов и Идрисов, можете посмотреть в интернете. Состояние Бахариддина Аблазимова на май 2022 года оценивается в 253 миллиона долларов. Состояние его компаньона по бизнесу Динмухамеда Идрисова еще больше – 415 миллионов долларов. И Аблазимова, и Идрисова считают младшими партнерами Тимура Кулебаева и Дариги Назарбаевой. В бизнесе Идрисова и Аблазимова также участвуют братья Нигматуллины. Сыновей олигархов день побоища сопровождали телохранители. У некоторых из них на руках были удостоверения сотрудников полиции. Удостоверение телохранителя Аблазимова и видео самого инцидента вы сможете увидеть на телеграм-канале «Басе». А теперь посмотрите и послушайте обращение администратора и диджея караоке-клуба «Литл Бразил». Перевод смотрите в титрах. Казахстан, Республика президента Касым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев, бас прокурор Берік Асылов. Менің аты жөнім Әділбек Әлмұратқызы, 26 июнь 1992 жылы Талдықорған қаласында дүниеге келген азаматша. Мен сізге видео жазба жазу себебін 28 декабрь күні 2022 жылы караокеде в Бразилияда түнгі сағат 2-лер шамасында 9 адам өздерінің бірге телохранительдерімен жұмысқа біздің жұмыс орнына қонаққа келеді. Жұмысқа келгеннен кейін олар ішімдік әкетіп іше бастап, менде жұмыс істейтін Саджан деген диджей балаға барып, бізге өлең қойып бер деп боқтап, ұрып, соғып телохранительдерімен бастайды. Сол уақытта мен барып ара түскен кезде менің шашымнан жұлып, мені итеріп, мені боқтап бастайды. 102-ге патрульдік полицияға біз қоңырау шалған кезде сол төбелестің арасында болған бір телохранитель өзінің ішкі істер министрінің төл құжатын көрсетіп 102 келген патрульдік полициясын қайтарып жібереді. Біздің диджей Саджан деген баланы ұрып соғып диджей тауырынан алып шығып курилкаға барып ұра бастаған кезде бізде жұмыс істейтін охранник балалар ара түседі. 29 декабрь 2022 жылы таңғы сағат 11-де Бостандық ауданының полиция қызметкерлері маған звондап, бізді осы караоке Бразилияға шақырып алады. Ешқандай қағазсыз, ешқандай документсіз біздің жесткий диск видеоны изнимать етіп өздеріне алып кетеді. Сол төбелес болған күні 28 декабрь күні Аблазинов деген кісінің, Идрисов деген кісінің балалары болады. Олар бізге айхайлап, угрожать етіп, осы заведенен біз жабамыз, сендерді жер бетінде жүргізбейміз деп бізге угрожать ете бастайды. Енді в ходе следствия Бостандық ауданының полициялары бізден бір апта біздің арызымызды қабылдамайды. Бір жақтық қана односторонний қана вывод жасап, біздің араға түскен, бізді қорғаған охрана балалар соларды ғана кінәлі жасап жатыр. Аблазимов деген кісінің адамдары бізге күнде жұмысқа келіп, қысым көрсетіп, Саджан деген диджей баланы күнде іздейді. Жаңа Қазақстан, жаңа елдесіз Қасым-Жомарт Кемелұлы. Сізден сұрайтынбыз. Осы іс дұрысынан шешіліп, бізге көмек етеді деген ойдамыз. Құрметті Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевич және де бас прокуроры Берік Асылов мырза,
сіздерге бұл видеоны арнайы жолдағым келіп отыр. Менің есімім Жаулыға Сәкшан Құрбанұлы, 1997 жылы Жамбыл облысы Тұрарсұлы ауданынан дүниеге келдім. Қазіргі уақытта мен екі бразды караокесінде диджей болып жұмыс жасаймын. Және 27-ші желтоқсан күні 28-іне ауысқан түні бізде мынандай жағдай болды. Бізге 9-10 шақты адамдар қонаққа келіп отырды. Ішімдік ішіп, өлең айтып отырды. Және де ішімдікке масая бастаған кезде маған арасындағы бір кісі келіп жақындап, маған өлең қосып бер, мен өлең айтамын деп айтты. Ол кезде басқа столдағы кісілер, қонақтар өлең айтып отырған болатын. Мен ол кісіге түсіндіріп айттым, қазір сіз өлең айта алмайсыз, өзіңіз очередіңіз келген кезде барып айта аласыз деп түсіндіріп айттым. Бірақ ол кісі түсінбеді жағдайды, маған қосып бер деп тұрып алды. Содан мен қосып бере алмайтынымды айтып, орныңызға барып отырыңыз деп жұмысымды жалғастыра бергенімде, маған күтпеген жерден соққы жасалып, артынша 4-5 бала келіп жабылып соққыға жықты. Менің сол соққыға жыққан кездегі алған жарақаттарым, мұрным сынып, жерден сүйреп темекі шегетін орынға алып шығып, сол жерден тағы да соққыға алды мені. Ол кезде бізде постоянно гостьтар отырды. Сол кісілер араша түсе бастаған кезде ол кісілермен бірге соқты. Одан кейін артынша бізде жұмыс жасайтын ахана балалар келіп араша түсе бастаған кезде олармен қоса бізді барлығымызды 10 шақты кісі жабылып соқты. Содан қайтып бара жатқан кезімде ішінде бір кісі Абләзиновтың баласы екенін айтты. Және де ертеңгі күні сендердің караокелерің даже жұмыс жасамайтындай болып бастаймыз деп айтқан болатын. Артынша келесі күні бізді РУВД-ға алып барды. РУВД-дан бізден түсініктеме алды, бірақ та мен арыз жазамын деген кезде мен арызымды сылтауратып қабылдамаудың амалын жасады. Сөйтіп мен арызымды жаза алмай 4-5 күн шамасында уақыт жүрдім. Кейіннен мен прокуратураға шағымданатынымды айтқан кезде барып, менің арызымды қабылдады. Бірақтан арызымды қабылдағанымен қазір іс тек бір жақты қаралып жатыр. Ол кісілердің айтуы бойынша Абләзинов и Идрисовтың балаларымыз еді. Және де біздің күшіміз барлық нәрсеге жетеді, сендердің ол тірліктерін ешкім шешіп бере алмайды сендерге деп айтқан ол кісілер. Сол кісілердің айтқан сөзі енді қазір шындығында орындалып жатыр. Біздің арызымызды қарап жатқан жоқ, тек бізге қарсы қарап жатыр осы тірліктер. Сіздерден сұрайтынымыз осы тірлікті дұрыс жағынан жаңа Қазақстанда тепе-теңдікпен дұрыс көзбен шешіп берулеріңізді сұраймыз.